Ал Қарағандыдағы Мақажанов атындағы клиниканың травматолог ортопед дәрігері Ербол Сембеков осы күнге дейін 2000 адамға операция жасапты. Ең кереметі, ота жасаған науқастар 2-3 күннен кейін аяққа тұрады екен. Шипалы қолымен талай жанға шуақ сыйлап жүрген Абзал жанмен кәсіби мерекесі қарсаңында аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы тілдесіп қайтты. Ербол Сембековтің медицина саласында еңбек еткеніне 20 жылдан асыпты. Үнемі ізденіс үстінде жүретін дәрігер әлемнің үздік емханаларында білімі мен біліктілігін жетілдіріп, аса күрделі операцияларды жасауды үйренген. Қазір одан тіпті шетелдік дәрігерлер келіп шеберлік сабағын алатын көрінеді. Осы күнге дейін Абзалжан 2000 адамды аяққа тұрғызыпты. Ошибки врачей, біздің мамандық қателікті кешірмейді. Кейде шұғыл шешім қабылдауға, қандай да бір ем тәсілін қолдануға тура келеді. Сондықтан дәрігерлерге жүктелген жауапкершілік жүгі өте жоғары. Адамның тағдыры мойныңда. Мен өз мамандығымды адал атқаруға тырысамын. Қолымнан келетін көмекті ешқашан аяған емеспін. Ербол Сембеков күніге кемінде 3-4 адамға дәрігерлік көмек көрсетеді. Айта кету керек, Мақажанов атындағы клиника дәрігерлері қазір эндоскопиялық операцияларды небәрі жарты сағаттың ішінде жасайды. Әрі ұршық, тізе буындарына қажетті импланттар да қазір осында дайындалады. Бұл жасанды сүйек бірнеше жылға жарайды екен. Әрі операциядан соң науқас тез сауығады. Салды күнге кешке қарай түстім. Кеше операция жасалды. Операция сәтті аяқталды. Міне бүгін бәрін жуып, тұрғызып, біраз отырғызды, ертең айтты жүресіңдер деп. Енді осы нені пайдалан отырып, мынау дәрігерлерімізді, медбикелерімізді ертең келе жатқан тойлармен құттықтап, жұмыстары жемісті болсын. Ербол Сембековтің жұбайы да дәрігер. Абзалжан еңбегеленіп, талай мәрте мемлекеттік марапатқа ие болған. Бірақ мен үшін жанына дауа іздеп келген жандардың алғысынан асқан сыйлық жоқ дейді ол. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игілік, Бәсет Асайынов, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.